Сіздермен бірге Аниме Тайкун ойнайтын боламыз. Достар, видео бастамастан бұрын видеоға лайктарыңызды басып, подписаться етіп кетіңіздер және де колокольчикті басуды ұмытпаңыздар, комментарий жазуды да. Достар, ал мен видеома кеттім. Достар, мына жақта бізден анимелардың аттары жазылып тұр. Достар, мен айтып қояйын, мен аниме қарамаймын. Достар, мына жерде бізге таңда деп тұр, таңда деп тұр. Мен Саски таңдамақшы едім. Давайте, достар, біз Какаси таңдаймыз. Какаси. Достар, мен аниме қарамаймын, алдын ала айтып кетейін. Уи ай, уи ай, уи ай, уи. Достар, короче, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Уже бұл мына база біздікі. Лайктарыңызды басып отырыңыздар, достар. 150 бізге ақша керек, достар. Ақша түспей тұр. А, түсті, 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 достар. Лайктарыңызды басып отырыңыздар. Мен есе мына жерден заттарды алып отырмын. Достар, комментария жазып кетіңіздер, тағы да қандай видеолар түсірейін. Мен сіздер қандай видео түсір десеңіз, мен соларды түсіремін. Ақшамызға 440, 300-ға әлі жетпеді. 300-ға жетті маған. Достар, одан соң сіздер Roblox ойнайсыздар ма, комментария жазып кетіңіздер. Опа. Мен жақында бастадым. 400, 400, 400, 400. Опа. Достар, сіздер үшін подписаться етіп лайк басу өте оңай, ал біз мен үшін видео түсіру деген өте қиын. Чик, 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 чик деп 400 алып жүреміз. Купить очиститель. И бізде уже бірінші капельница дайын. Екінші капельница үшін қанша керек бізге? Достар, бірінші капельницаны дұрыстап тастасақ, сонда бізге ақша тез түседі, тез түсе береді. Одан соң стена стенаға көше береміз ғой, короче. Короче, кеттік, тактика, тактика. О, тактика, галактика. 800-ге аламыз мынаны, опа. Екінші капельницамыз бар, анаған 1000 керек. Давайте 1000 жинап тастайық. Оған 1000 керек, ал бізге 1000 лайк, 1000 подписчик керек, давайте. Достар, жинап тастайық, күтем. Опа, купить капельницу алдық. Келесі 2500 екен, достар. Опа деп ақша аламыз. Достар, енді келесіне уже ақшаны құрта беруге болады. Тезірек капельница алып тастаса, сонда тез түсетін болады мына әлі. Давайте мыналарды құртып тастасақ, маған бәрібір. Бізде 400 теңге қалды. Енді мынаны алайық. Мыналар не жеп жатыр менің үйімде тұрып алып. Короче, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Мынаның қылышы бар екен. Ойбай, әдемі екен қылышы. Давай жей. Короче, заттарды ала берейік осы жердегі. Капельница, тағы капельница, енді 3000 теңге керек бізге. Хопа. 3000, 3000, 3000, 3000, 3000, 3000 теңге, 3000 теңге, 3000 теңге. Неге? Прости меня, я не. Ага, рахмет, давай берейік. Маған бәрібір. Достар, мыналар чатқа жазып жатыр, маған жазып жатыр ма, білмеймін. Малика деген біреу. Малика ма? Кім? Бізге купить не еді ана аты? Купить, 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 купить. Купить сатып алу керек та. Ей, не істедім мен? Бля, бас. Купить капельница алу керек бізге. Капельница керек, достар, бізге. Капельницаға бізге 5000 теңге керек. 5000. Давайте, достар, жайлап қымбаттап бастап жатыр. Ақшамыз да тез түсіп бастап жатыр. Давай, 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 болды, бізге болды, кеттік. Достар, сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар. Менде мектеп уақыты болып қалады, соған кеттік. Мыналар маған жазып жатыр. Давайте біз де жаза берейік. Қазір, достар, жазайық мынаған да. Ай, ай, ай. Күте тұрыңыздар. Болды, короче, жазбаймыз, кеттік. Мына қыз айтып жатыр, пойдем ко мне дейді. Кеттік біздікіне дейді, давайте барайық. О, бізге ашып жатыр. Малика деген адам, короче. Че там, не істейміз? Достар, мен мынау болып ойнап көргенмін. Супер геройларда осындай зат болған. Осындай болып ойнап көргенмін. Мына Малика дос болғысы келіп тұр ма, сонда білмеймін. Малика, не болды, ей, айтсай. Кетемін мен болмаса. Ей, Малика, айт, или кетем. Екінші этажын көрсетпекші ме, не істемекші мынау бізге? Достар, мен мына супергерой болып ойнап көргем. Ақшасы жақсы түсіп жатыр екен, достар. Түсе берсін ақшасы. Ойбай. Шыға алмай жатыр қой. Мә, мына жер деген енді кайф қой. Үшінші этажы. Мә. Достар, бізде осындайға жететін боламыз. Еба, мына не істедім? Қылыштарын қарап. Мықты. Кеттік, шығамыз енді. Давайте, достар, бір адам айтып жатыр, бізді шақырып жатыр. Давай, әдемі екен үйің. Давай, брат. Давай. Достар, мынау кім екенін білмеймін, бірақ пойдем деп жатыр. Мына жерде енді бізде үйлерімізді сатып алайық. Малика деген адам жақсы екен. Мен өзіме киім сатып алдым даже. Киім алып алдым. Мына жерде ақшамызды алайық. Купить дверь. Лазерный дверь. Купить стену. Купить часы дегенді аламыз. Одан соң купить стену. Одан соң, достар, купить большую стену. Одан соң тағы да бізде купить второй этаж дейді. Купить окно аламыз. Ой. Эй, а че мен өлдім? А, түсіндім, түсіндім. Тоқта, тоқта. Ақшамызды аламыз, достар. Ақшамызды алып, енді давайте, достар, екінші этаж дайындай берейік. Екінші этажды 2500 жете ме? Жетпейтін сияқты. Давайте ақша жинай берейік, достар. Сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар, ал мен осындай видеолар түсіре беремін. Давайте. 2000, 4000. Ей, бағана 2500 көріп тұрмын ғой. Ё-моё. Или ол екінші этаж береді. Давайте, достар, ақшаларымызды ала берейік. Ақша, ақша, ақша. Затымызды алып алайық өзіміздің. Айтпақшы, бағана кім еді, ананы Малика деген менің заттарымды ұрлап алды. 28 мыңға мына аламыз. Мына 45 мың, 14 мың, 10 мың. Ойбай, жетпейді екен ғой. А что, жетеді? Прикиньте, жетеді. Мә, мына аламыз. Достар, мынаны кім біледі, мынау пышақты? Осы пышақ не істегім келмейді ше, менің алғым келмейді. 7 мың, 11 мың болды. Давайте, достар, ақша жинай берейік, сіздер лайк жинай беріңіздер. Давайте, достар, лайк, лайк, лайк деп осылай ақшамызды ала берейік. Богатый болып кетейік, бомжара емес. Давайте, достар, ақша жинай берейік. Ал сіздер лайк баса беріңіздер. Мынаны аламыз, капельница аламыз. Опа, мына пышақ, ойбай, қылыш. 6 мың теңге алмаймыз. Кез кейін аламыз. Достар, сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар. Мына жерге капельница 1000, 2500 бізге жетпейді да. Иә, жетпейді, кеттік. Достар, сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар, подписка етіп кетіңіздер. Короче, мына жерден тағы да ақшаларды алу керек. Бізде 9000 жиналып қалыпты, достар. Короче, видео өшіріп қойдым. Одан соң мен екінші этаж істеген болатынмын. Екінші этажды қазір көрсетемін. Ана бағанағы Малика деген қыз шығып кетті. Міне, екінші этаж стенасын құрып қойдым. Ана мешітті сіздерге көрсеткен болатынмын. Почти мына капельницаны бітіріп қойдым. Достар, одан соң мен сіздерге өте жақсы білетін мынау. Бұл өте жақсы, мынау 1500 деп тұрған. Бұл өте мықты анау қару, оружие. Соны бірінші стенаны тұрғызып, кейін соны алайын деп тұрмын. Міне, стенаны тұрғызып алайын, содан соң оны аламын. Өйткені ол өте жақсы, басқалардың базасына бемалар, қалайынша кіріп кете бересің да, короче. Қазір мен соны алатын боламын. Бірінші стенаны істеп алайық, одан соң басқалармен базама кіріп заттарымды ұрлап кетуі мүмкін. Анау 1300. Кеттік, 1300. Айнаны сатып алайық, и все, анау. Не, айнаны сатып алайық. Енді давай, достар, алатын боламыз қазір. Достар, мен одан соң ана жердегі аты не еді, капельницаны дұрыстап істеп қойған болатынмын. Одан соң мына жерде бізде ақша енді чуть тездер түседі. Міне, көрдіңіздер ме, уже мың, мың, мың бес жүзден түсіп жатыр. Достар, үшінші этаж жетпейтін сияқтымыз, әлде жетеміз бе? Бізде 1300, 1200, 1500 керек бізге, 1300 тағы да. Давайте, достар, 2000 зат жинайық, ақша жинайық, одан соң деп капельницаны бітіріп тастайық. Одан соң давайте ақша тез түседі. Одан соң бағанағы сіздерге оружиені алып көрсететін боламын. Өте мықты оружие ол, достар. Одан соң осы жерде тағы да бір оружие бар, ол да мықты, ол ұша алады, тағы да хпны жаман жейді. Осыны алайық, алайық. Бізге қанша керек еді, ана төбеден көріп келейік деп ақша жиналсын біраз. 1000, 23 000. Давайте, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Не, 25 000. Давайте, кеттік төбеге енді. Опа, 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 опа! Достар, сіздер білмеген болсаңыздар, менің екінші арнам бар. Мына 27 мың екен, 27 мың, 27 мың, 27 мың, 27 мың. Бізде 27 мың болды. Ойбай, 30 болыпты. Вообще жететін сияқты анау зат алуға, оружие ны. Бұл оружие өте мықты, достар, қаз, бірақ хп кетірмейді. Міне, алдық. Енді қараңыздар, қазір алып көрсететін боламын. А, жоқ, алынбайды. Ё-моё, бір соң чатқа біреу жазып жатыр. Е, білмеймін. Давай, короче, мыналарды алайық. Бізде уже 13 мың бар, 15 мың керек бізге. Тағы да 14 мың, тағы да, тағы да мың теңге. Опа, болды, достар. Короче, ақша бар. Енді әлі сіздерге алып көрсететін боламын. Мен қайсы персонаж едім, есімнен шығып кетті. Короче, сіздер осы персонажды алып көріңіздер. Міне, осыны күттім ғой мен, осыны қанша күттім мен. Міне, осыны білетін шығарсыздар. Былай істайсың: фиу, фиу, өлмекші адам. Көрдіңіздер ма? Өлмекші адам болып кетесің. Короче, өйстіп лақтырасың и, короче, анау бір нәрсе ұстап алады ғой, соны тартады сені. Осы мықты. Өйстіп лақтырасың. Басқалар алып қойса, жаман. Мен базама кіріп кете береді. Мен базама кіріп кеткендер чын чын түсінбейді меніңше. Короче, осындай, осылай ұшсаң болады. Біреудің базасына кірсеңдер болады, достар. Опа, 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 опа деп түсеміз де, өзіміздің ақшамызды аламыз. 19 мың уже, 19 900. Достар, давайте сыртқа шығып, біраз ұшып көрсетіп берейін сіздерге. Мінекей, мына үй тұр ғой, үш этаж. Міне, хопа, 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 хопа деймін. Ё-моё, е, прикиньте, қараңдар, қалай тұрып қалғанымды. Йоу, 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 жарт, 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 не істеді ғой? Ё-моё, не істеп кеттім? Ей, тупой, шық, давай, шықсай, тупой, шықсай, тупой, шық. Ойбай, басым қарап қалды мен. Ё, достар, баг, баг болып кетті. Или мына жаққа лақтырсам қалай? Жоқ, мына жаққа, мына жаққа. Ей, ё-моё, баг болып кетті, достар. Қазір істей тұрыңыздар, достар. Короче, күтілмеген жағдай болды. Мен мына жаққа кіріп алдым, мына балақайдың үйіне кіріп алдым. Енді киімдерін, қару жарақтарын ұрлайтын боламыз. А, жоқ, мен мына жақтан кейін қалай шығамын? Вот проблема, вот тебе проблема. Мынау не? А, осы керек тағы маған. Ё-моё, осы ғой мықты зат. Ей, черт, қайдасың? Есігі жабық па? Бля, есігін ашса болмай ма? Ей, ашылса есік. Черт, өлгім келмей жатыр мына әдемі заттармен. Мынаны қараңдар. Былай ұрасың и, короче, хпың жаман кетеді осыдан, достар. Өлемін мен қазір, болды. Мама, короче, достар, мен өліп қалдым. Түрімді қараңдар, ашуланып өлдім. Дұрыс қайда ашуланасың ғой сондай әдемі заттармен өліп тұрсың тағы да. Ойбай, үшінші этаж салу керек бізге тезірек, достар. Короче, біз тағы да мына оружие мызды алайық. Опа, вау, новое достижение деп па? Мынаны алайық. Одан соң бізде 71 мың бар, аламыз. Ей, біз баймыз, кет бар. 26 мың дейді, қайтадан бомжбыз. Короче, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. По идее, мен екінші этаждан бітіретін сияқтымын. Бұл осы затты екінші этаждан бітіретін сияқтымын, достар. Сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар, әлбетте. Аха, мына жаққа өтейік. Бізде қанша? Ойбай, ақшам қарап, мен кетіп бара жатырмын ғой. 39, 36. Ё-моё, жетпейді ғой мына. Тезірек осы капельница бітіріп тастайық. Одан соң, достар, по идее, осы затты бітіретін сияқтымын, аниме тайкунды. Достар, бағана көрдіңіздер ме, қалай тақап қалдым? Баг болды да. Одан соң мен қалай болса да кіріп кеттім ана үйіне. И, короче, ана ішінде өте әдемі заттар болды. Ё-моё, достар, ана ішінде әдемі заттар болды. Ё-моё, ана бағана мен сіздерге ұстап көрсеттім ғой, мынау әдемі, осыны айырылғым келмей жатыр деп. Ол затпен хп жаман жейді и, короче, онымен ұшса болады, төбеге қарай ұшса болады, достар. Ол өте мықты зат, чем менікіне қарағанда. Міне, міне, мына жай лақтырады, анау хпны жаман жейді. Достар, сіздер лайктарыңызды басып отырыңыздар, әлбетте. Опа деп 22 мың ақшамызды аламыз. Достар, тағы да осындай видеолар қалайсыз ба, комментарийға жазып кетіңіздер. Мен осыдан бұның алдында, короче, супермендер болып ойнап едім. Одан соң хоррор тайкун ойнап едім. Осыларды ойнаймын енді. Білмеймін, Майнкрафтқа көшіп кетемін ба, білмеймін. Короче, қазірше Роблокс ойнап жүрмін, достар. Білмеймін неге екенін, өзімнен өзім көшіп кеттім. Мына жақта деп жазған, мен «помогите» деп жазған едім бағанада заттан соң. «Hello» деп жазыпты бір ағылшын. Ақшаларымызды алайық. 39 мың, бізге 55 мың керек. Әкеші 55 мыңды. Ей, черт! Достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар, ал мен видео түсіре беремін ғой. Бізде қанша? 2 мың, 43 мың. Короче, достар, мен 44 мың жинадым. 44 мың жинаған соң, давайте соңғы очистителімізді алып тастайық. Онан соң, достар, по идее, бүгінгі бөлімге осы жететін сияқты. Одан соң 22 500-ға бізде зат бар екен, аты не еді, екінші, үшінші этаж. Короче, достар, бәлкім, бүгінгі бөлімді осы жерден аяқтайтын сияқтымын. Давайте осы үшінші этажды жасап, жоқ, үшінші этажды емес, крышаны жасап, давайте осы затты бітірейік. 22 мың деп еді, қанша еді? 1 мың 23 мың әкеттім. Давайте, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Тағы да осындай видео қалсаңыздар, әлбетте, комментарийға жазып кетіңіздер, мен түсіремін сіздер үшін. Мен мектепке баруым керек, содан зат істеп жатырмын асығып дегенде. Міне, достар, екінші этажын алдым. Енді 4800 керек емес болды. Короче, достар, онда бүгінгі видеоны осы жерден аяқтайтын боламын. Достар, онда сіздермен болған мен, Ернат. Достар, тағы да осындай видео қалсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер, лайктарыңызды басып, подписаться етіп кетіңіздер және де колокольчикті басып кетіңіздер. Тағы да осындай видео күтсеңіздер, әлбетте, комментарийға жазыңыздар. Давайте, достар.